Шымкент әуежайынан Стамбул бағытына ұшатын жолаушылардың бірі алтынға ұқсас құйманы заңсыз тасымалдамақ болған. Салмағы 1,5 келіге жуықтайтын бағалы металл кедендік тексеріс кезінде анықталған. Батылдық танытып, контрабандалық тауардың жолын кескен кеден қызметкері құрмет орденін иеленді. Ол бүгінде барша жас мемлекеттік қызметшіге үлгі болып отыр. 4 мамыр Шымкент әуежайының кеден бекеті. Ауысын бойынша жұмысқа Дәркен Бекниязұлы түседі. 18:00-де Стамбул бағытына халықаралық рейс ұшады. Вип-залындағы кезекті жолаушының қол жүгі күдік тудырады. Рентген аппаратынан түсініксіз зат анықталып, оның не екенін білу үшін сөмкеден шығаруын сұрайды. Пауэрбанк па, телефон ба, енді түсініксіз зат болып көрінді. Сол моментте ол жігіт қазір ашам деп амияның мойнына асылды. Асылып алды да, ішін амияны ашып атқандай болды да, бір 2-3 секунд қой сыртқа қарай қаша жөнелді. Енді біз өрде көп ойланып тұрмайсың ғой енді. Артынан қудық, тоқтаттық, ұстадық. Әуежай мен кеден бекетінің қызметкері жедел түрде жолаушыны қуа жөнеледі. Шекара қызметі әуежай қауіпсіздігіне жауапты мамандармен бірге күдікті жолаушыны ұстап акт толтырылады. Бағалы металл экономикалық тергеп тексеру департаментіне жолданады. Дәркен Байтлиевтің контрабандалық тауарды шекара асырмай анықтап, оның жолын кесудегі әрекеті жоғары бағаланады. Қырағылық танытқан кеден қызметкеріне президент жарлығымен құрмет ордені беріледі. Ал мемлекеттік қызмет істері департаменті де Дәркен Бекниязұлы сияқты кәсіби кадрлар ел мақтанышы екенін айтты. Осы мақсатта арнайы жоба да қолға алынған. Өз қызметтерін тек мінсіз ғана атқармай, қоғам тарапына, ел игілігіне өздерінің үлестерін қосып келе жатқан азаматтар туралы айту. Бұл жобаның басты мақсаты осындай азаматтар туралы айта, біздің қоғамның тарапынан сенімнің қалыптасуына, сол сенімнің нығайтуға арналған. Сондықтан осындай біз жобаны агенттікпен бірге жүзеге асырып келе жатырмыз. Дәркен Бекниязұлы мемлекеттік қызметшінің мәртебесі тікелей өзіне байланысты. Заңды құрметтеп, адал еңбек етсе, абыройы артатыны анық деп санайды. Оның мемлекеттік қызметте жүргеніне биыл 15 жыл болады. Осы жылдар ішінде ел мүддесі жолында аянбай еңбек еткен азамат жас мемлекеттік қызметшілерге үлгі. Бүгінде қоғам билік өкілдерінен әділ әрі адал қызмет етуді, күш жігерін, білімі мен тәжірибесін мемлекеттің өркендеуіне жұмсауын күтеді. Күнту Арынбек, Амангелді Әуелбеков, Нұрлыбек Асқарұлы, жаңалықтар.